Маман дайырлауда жаңа бағыттарды игеру керек. Алматыда халық алдында есеп берген Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің ректоры Такир Балықбаев осын айтты. Оның сөзінше, оқу ордасы еліміздегі педагог мамандар дайырлайтын университеттердің қатарында көш бастап тұр. Ал Еуропа мен ТМД арасындағы 200 алдыңғы қатарлы университеттің ішінде 91-ші орын орналасқан. Сондықтан білім ордасының ұжымына зор міндет жүктеліп отыр. Сондай-ақ, мемлекет басшысының рухани жаңғыру бағдарламасын орындау үшін педагогика мамандығы негізінде студенттер 57 бағдарламаға сай білім алады. Бұдан басқа маңызы зор салалар бойынша жаңа мамандықтар ашу жоспарда бар. Осы бағытта 6921 шәкіртке 883 білікті ғалым дәріс оқиды. Елбасының талаптарына сәйкес бүгінгі әлгі рухани жаңғыруға байланысты бағыттардың барлығын есепке ала отырып, жаңа оқытудың жаңа технологияларының негізінде біз мамандар даярлап жатырмыз. Осы маман даярлауда университеттер қаншалықты сапалы жұмыс істеп жатыр, қай бағыттарда жұмыс істеп жатыр дегенді мына қалың жұртшылықта білуге тиіс.